Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер! Курстың атауы Қазақстанның 20-шы ғасырдағы тарихы, білім беру бағдарламасы тарих, 4-ші курс. Құрметті студенттер, бүгінгі біздің кезекті дәрісіміздің тақырыбы ауыл шаруашылығын ұжымдастыру саясаты. Дәрісімізде 1921 жылдан бастап 1933 жылдардағы біздің өлкеміздің қазақ халқының әлеуметті саяси тарихы туралы мәліметтер аламыз. Оның ішінде жаңа экономикалық саясаттың нәтижесі, күштеп отырықшыландыру, шаруаларды қудалау саясаты, 1931-1933 жылдардағы ашаршылық және шаруалар көтерілістері. Қазақ ауылын ұжымдастыру саясатына қарсы, яғни көлемді ғылыми зерттеу жұмысын жүргізген тарихшы Талас Омарбекті ерекше атап өтуге болады. Тарихшы ғалым өзінің көптеген ғылыми еңбектерін не осы мәселені зерттеуге арнады. Яғни Талас Омарбеков осы мәселені зерттеу төңірегінде осы мәселе бойынша зерттелген еңбектерді талдай сұрыптай келе отырып, оларды үш кезеңге бөліп қарастырады. Бірінші кезең 20-шы жылдардың орта шенінен 1929 жылдардың соңына дейінгі жарық көрген еңбектер. Екінші кезеңдегі ең бұл 1930 жылдан 1985 жылдар аралықтарында жарық көрген еңбектер. Және соңғы үшінші кезеңге 1985 жылдан қазіргі кезге дейінгі жарық көрген еңбектер деп, яғни топшалайды. Бірінші кезеңде жарық көрген еңбектер қатарына сол кезеңде өмір сүрген, сол кезеңдегі қоғам қайраткерлері болған Тұрар Рысқұлов, Сатуақасов, тағы басқа қоғам қайраткерлерінің еңбектерін атап өтуге болады. Мұның ішінде Тұрар Рысқұловтан еңбегін, мысалға Қазақстан деген еңбегі бар, Москва 1927 жылы жарық көрді. Ал Сатуақасовтың Ұлт және ұлыстар деген еңбегі бар, бұл еңбек 1928 жылы, яғни Москвада жарық көрген болатын. Тағы басқа еңбектерде бар. Жалпы бұл кезеңде жарық көрген еңбектердің негізгі бөліктері ауыл шаруашылығын қайта құрудың сталиндік стиліне баламалы теориялық ұсыныстар ұсынады, бірақ бұл ұсынған теориялар сол кездегі кеңестік биліктің саясатына қайшы болғандықтан ол теорияларды кеңестік билік мойынсынбайды. Сондықтан бұл авторларға кейінгі кезде, яғни қудалау шараларын жүргізеді. Екінші кезең 1930 жылдан бастап 1985 жылдар аралықтарындағы жарық көрген еңбектерге Сырғабаевтың, Тоғжановтың, Тимофеевтің, Бранинның, Тұрсынбаевтың, Жұманбеков тағы басқа ғалымдардың еңбектерін атап өтуге болады. Бұл еңбектер негізінен хронологиясынан байқап отырған шығарсыздар 1930-1985 жылдар кеңестік идеологияның шарықтаған кезеңі. Сондықтан бұл еңбектер кеңестік идеологияның талап тілектеріне сәйкес, яғни бұл саясатты қолдау барысында жарық көрген еңбектер болып табылады. Ал үшінші кезең бұл тәуелсіздік алу қарсаңында жарық көрген еңбектер. Бұл еңбектердің көшбасшысында Талас Омарбеков, Атабаев, Тәтімов, Қозыбаевтың еңбектерін ерекше атап өтуге болады. Оның ішінде Талас Омарбеков, яғни осы тақырып төңірегінде алғашқы өзінің ғылыми мақалаларын жазған ғалым ретінде баға беруге болады. Талас Омарбеков және Атабаев алғашқылардың бірі болып 1988 жылы Лениншіл жас газетінің бетінде коллективтендіру сабақтары атты мақалаларын жариялады. Одан кейін келесі Тәтімов, яғни бұл қазақ трагедиясы атты мақаласын, «Вопросы истории» атты журналдың 7-ші саны 1989 жылы, яғни жарыққа шығарды. Яғни бұл тақырып кейінгі кезде біздің отан тарихында өзекті мәселелерге айнала бастады. Кейін көптеген ғалымдар осы мәселе төңірегінде ғылыми еңбектерін арнап, және ғылыми зерттеулеріне осы мәселені қоса бастады. Яғни оның ішінде атап өтуге болады Манаш Қозыбаевтың Ақтыңдықтар ақиқаты, Алматы 1992 жылы жарық көрді. Міне осында Аштықтың ақиқаты, Голощекиннің рөлі туралы айтып кетеді. Сонымен қатар Мақаш Тәтімов, Ауылдағы демографиялық ахуал, Алматы 1990 жылы жарық көрді. Және Халықнама сан мен сана атты еңбегі болды, Алматы 1992 жылы жарық көрді.
Мен бұл еңбекте мақаштатымын, осы кезеңге демографиялық талдау жасап, халықтың аштыққа ұшыраған, халықтың саны, демографияда болған өзгерістер туралы алғашқы фактілерді келтіреді. Және осы кезеңге қатысты жаңа айтып кеттік дәріс барысында көлемді монография жазған, зерттеумен айналысқан Талас Омарбеков болды. Талас Омарбеков 1994 жылы өзінің Зобалаң атты монографиясын шығарды. Кейін 1997 жылы 20-30 жылдардағы Қазақстан қасіреті атты, яғни монографиясын жарыққа шығарды. Бұл монографияларда осы жұмдастыру саясатының барысы, салдары кеңінен талданады. Және алғаш рет Қазақстан территориясында осы жұмдастыру саясатына қарсы 372 көтерілістің болғанын, оған 80 мыңға жуық адамның қатысқандығы туралы тағы басқа құнды фактілерді айғақтарды, яғни келтіреді ғылыми еңбекте. Және осы мәселе төңірегінде тәуелсіздік алғаннан кейін жаңа ұлттық көзқараста көптеген ғылыми зерттеулер, диссертациялар, яғни жарық көріп, зерттеулер жасалып, көптеген ғылыми еңбектер жарық көрді. Яғни олардың бірі таң атарын атап өтуге болады, осы біздің Қазақстанның батыс аймағында күштеп жұмдастыру саясатының жүруі және оның зардаптары атты зерттеу жұмысын жүргізіп, үлкен монографиясын шығарды 2000 жылы. Және Мұқатованы атап өтуге болады, Мұхитов Серікті атап өтуге болады. Және құрметті студенттер, сіздер білесіздер, әрбір дәріс барысында сол аталған мәселе төңірегінде біздің өлкемізден, біздің университетімізден зерттеу жұмыстары жүргізген ғалымдарды, олардың еңбектерін атап өтеміз. Міне осы тақырып төңірегінде, яғни біздің өңіріміздегі батыс Қазақстандағы жұмдастыру саясатының жүруі туралы, яғни Жаулин Кекбай өзінің тарих ғылымдары дәрежесінің, кандидаттық дәрежесін алу жөнінде зерттеу жұмыстарын жүргізді. Ол батыс Қазақстандағы шаруа қожалықтарын күштеп жұмдастыру турасында болды. Және Болат Жұмағұловтың атауға болады зерттеуін, яғни ол кеңес үкіметінің аграрлық саясаты және адай көтерілісі деп аталатын, яғни ғылыми зерттеулерін жүргізген болатын. Және осы бүгінгі тақырыбымызға қатысты дерек көздері ретінде, яғни мынандай мәліметтерді атап өтуімізге болады. Яғни сол кезде өмір сүрген жеке адамдардың жасаған құжаттарын, естеліктерін, шығармаларын, туындыларын, бұған жаңа сол кездегі марксистік, лениндік идеология тұрғысында баяндалған еңбектер, және Сталиннің еңбектері, сөйлеген сөздері, шығармаларын, сол кездегі өлке басшысы болған Голощекин және оның төңірегіндегі мемлекет қайраткерлерінің және тұлғалардың хаттары, жазып қалдырған құжаттарын алуға болады. Және мемлекет басшыларына сол кезде жазылған ресми хаттар, құжаттар дерек көзін құрай алады. Және баспасөз материалдары, естеліктер, архив құжаттары, оның ішінде архив құжаттарының ішінде біз баса көңіл бөлетініміз Қазақстан Республикасының президенттік мұрағатының 141-ші қорында шоғырланған құжаттар. Және осы кездердегі бір құжаттарды, деректерді жинауға егемендік алғаннан кейін Қазақ ұлттық университетінің тарих факультеті студенттерінің, яғни 1932 жылдың зұлматы атты тарихи экспедициясын атап өтуге болады. Яғни осы тарихшы студенттер ел аралық куәгерлерден естеліктер жинап, міне осы 32 жылдар туралы жаңағы көрген адамдардың, естіген адамдардың естеліктерін жинай отырып, көптеген құжаттарды жарыққа шығарды. Оның ішіндегі естеліктер баспасөз беттерінде жарияланды. Олардың бірі ретінде Егеменді Қазақстан газетінің бетіне 1992 жылдың мамыр маусым айларында естеліктер, яғни көптеп жарияланған болатын. Міне осылай жаңағы біздің бүгінгі тарих сабағымызға қатысты, бүгінгі зерттеуге мәселемізге қатысты осындай қысқаша деректер мен арнайы зерттеулер болғандығын атап өтуге болады. Да, енді келесі осы 1921 жылы кеңес үкіметінде жүргізілген ірі саясаттардың бірі жаңа экономикалық саясат болды. Жаңа экономикалық саясат 1921 жылдың 8-16 наурыз аралығында коммунистік партияның 10-ші съезінде, сонымен қатар Орынбор қаласында өткен, яғни облыстық бірінші құрылтай конференцияда, яғни бұл
Осы жаңа экономикаға көшу туралы мәселелер туралы шешім қабылдап, яғни кеңестік Қазақстан жаңа экономикаға көшу бағытталды. Енді бұл саясатқа көшу барысында, яғни қандай іс-шаралар жүргізілді? Яғни оның ішінде жүргізілген ірі іс-шаралардың бірі азық-түлік салығын азық-түлік салығына ауыстыру болды. Еңбек міндеттілігін жою болды, жерді жалға беру меншік түрлерін көбейту болды, шаруаларды шаруашылық есепке көшіре бастау, шаруа сауда бостандығын беру және жалдамалы еңбекті пайдалануға рұқсат берілген болатын. Осы жеспен қатар, яғни кеңестік Қазақстанда жер су реформасы жүргізілді. Жалпы жер су реформасының ең басты мақсаты, яғни патша үкіметі алған жерлерді, яғни қазақтарға немесе жаңағы қазақтарға қайтарып беру болды. Міне осы мақсатта 1921 жылдың 19 сәуірінде Қазақ АКСР-інде патша үкіметінің Орал Сібір әскерлерінің меншігінде болған қазақ жерлерін еңбекшілерге қайтарып беру туралы декрет қабылданды. Міне осы декрет аясында Ертіс өзенінің бойынан 177 мың десятина, Орал өзенінің бойынан 208 мың десятина және Жетісу жерінен 460 мың десятина жер қайтарылып, бұл жерлер, яғни байырғы халықтарға беріле бастады. Және осы жер су реформасын жүргізуге арнайы қосшы одақтары жәрдемдесті. Яғни бұл қосшы одақтарының негізгі мақсаттары сол жерді бөліп беруге көмектесу және халықты осы кеңес үкіметін қолдауға шақыру тәрізді іс-әрекеттерді орындады. Және жер су реформасы жүргізілген кезде жүргізілген бір тағы да бір жақсы іс-әрекеттердің бірі, яғни шетел асып кеткен, яғни отандастарымыз, оның ішінде Қытайға кеткен 300 мың отандасымыз елге оралды. Жаңа экономикалық саясат бұл бірнеше жылдарға созылды, бірақ жеске көшу кезінде, жестің талаптарын орындау кезінде біздің өлкемізде көптеген қиындықтар кездесті. Олардың бірі теміржол жүйесінің дұрыс дамымауы, байланыс құралдарының жетіспеуі, ұлттық кадрлардың жетіспеушілігі, және халықтың сауаттылығының төмен болуы, және кейбір құжаттардың орыс тілінде келе бастауы, не осы жестің одан әрі жүруіне кедергілерін тигізді. Дегенмен де бірақ жаңа экономикалық саясат өлкеде біраз қарқында жүрді. Соның нәтижесінде, яғни бірыңғай ауыл шаруашылық салығы енгізіліп, яғни оның мөлшері 100 миллион сомға дейін, яғни төмендетілді. Шаруалардың, яғни мемлекеттен алған жер үлестерін пайдалану құқықтары кеңейтілді, салықтары жеңілдетілді. Және мал және құрал саймен сатып алуға арнайы арзан несиелер берілді. Және шаруа қожалықтарына тұқым қарызын қайтарып беруден босатты. Және мемлекеттік кәсіпорындар шаруашылық есептерге көшірілді. Келесі, яғни осы кезеңдерде кейін жүріп жатқан кезде біздің өлкеміздің басшысы ретінде, яғни 1925 жылы билік басына Голощекин келді. Голощекин 1933 жылға дейін біздің өлкемізді басқарды. Яғни елге келгеннен кейін Голощекин қазақ халқының тұрмыстарын көре отырып, оны орталықпен салыстыра отырып, ол қазақ елінде қазан төңкерісін болмаған, сондықтан қазақ елінде өлкеде қайтадан қазан төңкерісін жасау қажет туралы ұсыныс енгізді. Яғни Голощекин ұсынысын жоғарғы билік қолдап, яғни Голощекин қазақ даласына өзінің кіші қазан идеясын, яғни жүзеге асырмақшы болды. Голощекин өзінің сөзінде олай деп айтты: кіші қазан ол жайылымдық жерді бөлу деген пікір айтты. Міне осыған сәйкес ол елге басшылыққа келгеннен кейін жерді қайта бөле бастады. Осының салдарынан, яғни Қазақстанда большевиктер 1926-1927 жылдар аралықтарында, яғни 1250 мың десятина жерді, жайылымдық жерді, және 1360 мың астам десятина жерлерді қайта бөлді. Яғни бұл жерлерді кейін халыққа, яғни қайта бөліп берді. Осы кезде халықтың арасында алауыздықтар, яғни кең етек алды.
Голощекин осы саясатымен қатар қазақ жерлеріне тәркілеуді кең түрде жүргізді. Осыған қатысты біздің қазақ жерінде арнайы осы тәркілеу туралы арнайы заң жобасы әзірленді. Арнайы комиссиялар құрылды. Бұл комиссияның басшысы Ерназар болды. Оның құрамында Исаев, Нұрмақов, Тоқжан, Жандосов тағы басқа ұлт өкілдері яғни енді. Жалпы тәркілеу арнайы жоспарымен жасалынды. Тәркілеу туралы арнайы декрет 1928-27 тамызда қабылданды. Жалпы тәркілеу біздің өлкемізде тек Жетісу мен Сырдария губернаторлардан басқа аймақтардағы барлық аудандарда яғни жүргізілді. Тәркілеудің арнайы жоспарлары бойынша ол жаңаға жедел түрде жүргізіле бастады. Жедел түрде жүргізілді. Яғни осыған сәйкес Қазақстанда барлық шаруашылықтың 1928 жылы 2%, 1930 жылы 3%, яғни 54%, 1931 жылы қазанға дейін 65%, яғни жұмдастырылды. Жалпы бұл саясат солақай саясаты ретінде жүргізілді. Сондықтан асыра сүгушілер өте көп болды. Халық бұл саясаттан көптеген зардаптар яғни көрді. Яғни осы саясаттың дұрыс жүрмеуіне байланысты халықтың әлеуметтік ахуалы кенже, яғни ахуалы төмендеп кетті. Яғни мал саны кемейіп кетті, ек салқаптар азайып кетті. Бұның салдарынан яғни халық яғни аштыққа ұшырады. Міне соған сәйкес 1930 жылы халықтың 313 мыңы, 1931 жылы 755 мыңы, 1932 жылы 769 мыңы аштықтан қайтыс болды. Жалпы 1930-1937 жылы аралықтарында барлығы 1 700 000 адам яғни аштыққа ұшырады. Жалпы оған кезде халықтың 40% яғни қырылып қалған болатын. Сонымен қатар халық көрші аймақтарға яғни көшуге мәжбүр болды. Осы саясат жүргізіп жатқан кезде қазақ елінде көптеген көтерілістер болды. Жаңа айтып кеттік, бұл көтерілістер төңірегінде Талас Омарбеков, яғни қазақ жерінде жұмыс сенатына қарсы 372 көтеріліс болған атап өтті. Яғни 372 көтеріліс болып, оған 80 мыңдай адамдар қатысты. 1929 жылы 54, 1930 жылы 241, ал 1931 жылы 77 бас көтерілулер болды. Халықтың осындай ауыр тұрмыстары кезінде, халықтың ауыр жағдайлары кезінде, яғни ұлт зиялылары халықтың үнін жоғары жаққа жеткізуге тырысты. Олар осылай жаңағы тарихи хаттар дүниеге келді. Олардың ішінде тарихи маңызы бар бірнеше хаттар болды. Олардың бірі Бесеудің хаты деп аталған болатын. Бесеудің хаты 1932 жылы 4 шілдеде Голощекинге жолданды. Негізінен бұл хат бастапқыда Сталинге арнап жазылған болатын. Оны 12 яғни тұлға бірігіп жазды алғашқы кезде. Кейін, яғни жетеуі бұл хатқа қол қоюға бас тартты. Тек қана 5 тұлға қол қойды. Олар Ғабит Мүсірепов, Мансур Каталулин, Ембірген Алтынбеков, Мұтташ Дәулетқалиев, Қадыр Қуаныш болған болатын. Яғни мына келесі слайдта міне осы хаттың мәтіні. Яғни бұл хатта сол жаңа қазақ халқының жұмдастыру саясатының дұрыс жүргізілмеуі қазақ халқына және халықтың қасіреті ашық нақты цифрлармен мәліметтермен келтіріліп жазылды. Одан кейін келесі тарихи хаттардың бірі Алтаудың хаты. Ол 1933 жылы, яғни 24 ақпанда Сталинге жолданды. Яғни Алтаудың хатын жазған негізгі қайраткерлер Ғарифолла Ысқақов, Ілияс Қабылов, Жүсіпбек Арыстанов, Пірмұхамед Айбасов, Ғаббас Тоғжанов, Оразалы Жандос болған болатын. Яғни бұл хаттарда да зиялылар сол кездегі халықтың ауыр хатын яғни баяндады. Тұрар Рысқұлов сол кездегі мемлекет басшылықтарында қызмет атқарған болатын. Сондықтан сол кездегі қазақ халқының ауыр жағдайын өзінің көзімен көре отырып осы жағдайды жоғары жаққа ашына яғни баяндады. Сондықтан оның Тұрар Рысқұловтың басшылыққа бірнеше мәрте хат жазды. Оның хаттары яғни 1932 жылы 29 қыркүйекте Сталинге жазған хаты жолданды. Одан кейін 1933 жылы 9 наурызда тағы 2 мәрте хатын жолдады Сталинге. Одан кейін осы хатты мәтінді ол 1933 жылы 11 наурызда Мирзоянға ұсынды. Яғни кейін 1933 жылы 9 қыркүйекте тағы да Мирзоянға 2 мәрте өзінің хатын жолдады.
Тражус Хлуппен Катар, я не суги себе халхтан жагдайн, ураз Исаев Сталинге жазды, 1932 жылдамызды, және Мирзаян Сталинге, және Молтыпқа 1933 жылы, 29 наурызда баяндаған болатын. Бірақ бұл хаттар төңірегін толық есепке алынған жоқ, яғни кеңес үкіметі, яғни бұл хаттарға және бұл хат иелеріне халық жау ретінде көзқараспен қарады. Сондықтан осы кездердегі халықтың әл-ауқаттары туралы жаңа біз айтып кеткен мәселелер төңірегінен сіздер YouTube-тан мына берілген сілтеме бойынша арнайы ашаршылық деген және осы ұжымда ассоциацияның жүруі туралы арнайы деректі фильмдер бар, сол деректі фильмдерді қарау сұралады. Енді бүгінгі сабақты қорытындылай келе отырып, яғни бекіту сұрақтары, сіздер келесі сабағына дайындалатын төмендегі сұрақтарды ұсынамын. Бірінші, ұжымдастыру қарсаңындағы өлкенің саяси экономикалық ахуалы қарастыру, кіші қазан идеясының мәні мен мазмұнын қарастырамыз, және күштеп ұжымдастыру саясатының зардаптары, қазақ зиялыларының іс-әрекеттері, және ұжымдастыру саясатының салдары туралы өздеріңіздің пікірлеріңізді, яғни семинар сабақтарына дайындалып келу сұралады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар. Сабақ аяқталды.